Мағауия, номер 62-ші мектеп лицейінің екінші В сынып оқушысымын. Абай Құнанбаев. Әсемпаз болма неге, әсемпаз болма неге, өнерпаз болсаң әр қалан. Сен де бір кірпіш неге, кетігін тап та бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуанға. Әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу сырлысыз, біте қалса қазаққа. Алдың жауың, артың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең бас ұрып, мақтады іздеп қайғырма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңде бармен көзге ұрып, артылам демей өзгеден. Күндіз түгін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық алған жалықпас, үйретуден балаға. Көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жасырса, күнді уақыт қызартып, көк жиектен асырса. Күңгірт көңілім сырласар, сұрғылт тартқан миуақа. Төмен қарап мұңдасар, ой жіберіп әр жаққа. Өткен өмір қу соқпақ, қыдырады талайды. Кім алады, кім тоқпақ, салады, соны санайды. Нені тапсаң, оны тап, жарамайды керекке. Өңкей уды жеп ап, себеді соры жүрекке. Адасқан күшік секілді, ұлып жұртқа қайтқан ой. Өкінді, жолым бекінді, әуре болма, оны қой. Елмен шықты ит қылып, бидай шашқан егінге. Жай жүргенді өрт қылып, тыныш тыныш өлсеңші тегінде.